Еліміздің солтүстігінде есіл ернеуінен асып, 1000-ға жуық саяжай су астында қалды. Әсіресе Петропавл іргесіндегі Заречный ауылындағы жағдай күрделі. Соның салдарынан көлікпен қатынас үзіліп, тұрғындар саяжайларға қайықпен қатынауға мәжбүр. Заречный ауылындағы саяжайлардың бірінде күзетші болып істейтін Антон Лебедев жұмысына тек ескекті қайығымен жетеді. Бір шақырымға жуық жолды жарты сағат жүзіп өтемін дейді. Айтуынша өзінің де саяжайын су басып, дүние мүлкі толық жарамсыз болып қалған. Су деңгейінің биыл 1 метрге дейін көтерілгені халықты әбігерге салды дейді тұрғын. Замерзает, получается. Кешке үйге қайтарда қиын, қазір түн әлі суық, мұздың беті қатып қалса, балон қайықты тесіп кетуі де мүмкін, бірақ амал жоқ, жанымызды шүберекке түйіп барамыз. Құтқарушылардың айтуынша Есіл өзені арнасынан асып Петропавлдың іргесіндегі 1000-ға жуық саяжай учаскесі су астында қалған. Тұрғындар әп-сәтте су басқан баспаналарындағы мүліктері мен заттарын сақтап қалмағандарын айтады. Самое крайнее здесь, самом низком месте. Саяжайдағы үйіміз бір айға жуық көлкіген судың астында тұр. Енді едені мен қабырғасы шіріп қаншама шығын болды. Әркім өзі жөндеу жасайды. Бұл жылда қайталанатын жағдай. Бірақ төтенше жағдай қызметкерлері қайықпен саяжайға бармауға кеңес береді, өйткені оның соңы қайғылы аяқталуы мүмкін дейді. Ал саяжай аумағында баспанасы бар тұрғындар уақытша туыстарын жағалап кетіпті. Қазір 300-ге жуық адам үйлеріне кіре алмай қалған екен. Себебі қауіпсіздік үшін аумаққа тұрғындардың кіруіне рұқсат жоқ. Тіпті күні-түні қарауыл қоюға тура келген. Они специально резали для того, чтобы... Тұрғындар саяжайдағы үйлерін уайымдап жатқан түсінеміз, сол үшін де көбі ескертуге қарамастан өтіп кетіп жатады. Бірақ олай болмайды, абайсызда бір адам суға батып кетсе, біз оларды құтқара алмаймыз. Мамандар сәуір айының соңына дейін тасқынның беті қайтпайтынын ескертіп айтты. Ал мамырдың басында Есіл өзені тағы көтеріліп, тасқынның екінші толқыны келеді деп болжап отыр. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы.